Армалюмет, ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде Айтарым бар ток-шоуы. Эфир тізгіншісі Ақбота Болатқызы. Айтарым бардың бүгінгі айтпағы патриотизм ұғымын кім қалайша түсініп жүр. Ендеше айтылған ойға сауал тастау менен болса, жауап студия қонақтарынан, ал ықылас қою көрермендерден болмақ. Құрметті көзі қарақты көрермен, әңгіме парқы сіздерді толғандырған болса, экранның жоғарғы жағында көрсетілген нөмірге қоңырау шалып, ұсыныс тілектеріңізбен қатар пікірлеріңізді білдіруге әрине жол ашық. Ендеше бүгінгі студиямызға келген меймандармен танысып өтсек. Бірінші, Асланбек Қуаналиев Мұратұлы, өлкемізге танымал әнші. Ихсанова Валиса Құжатқызы, Орал қаласының нөмірі 41-ші мектеп-лицейінің директоры. Кенжалиев Тоқтар Ғабдірешұлы, журналист. Ғабдел Беркінғали Сергулы, интернационалист жауынгер. Мажитов Равхат Қуанайұлы, Орал қаласының қорғаныс істер жөніндегі басқарма бастығының орынбасары. Қош келдіңіздер дейміз. Жалпы патриотизм грек тілінен алғанда отан, атамекен деген мағынаны білдіріп келеді. Өзінің жеке топтық мүдделерін қорғауда бағындыратын адал қызмет етіп қорғауды мақсат тұтатын отанына ата мекеніне деген терең сүйіспеншілік сезім деген анықтама тіреледі. Шынтуайтына келгенде патриотизм бұл елдікті, мемлекеттікті саналы түрде сезінетін ұғым деп түсінемін. Сіздерше патриотизм деген ұғымды қалай түсінесіздер? Асланбек, сізден бастасақ. Патриотизм деген ұғым жалпы бұл нәрсеге терең талқылама жасап, пікір жасаудың қажет жоқ деп ойлаймын. Біздің абай аталарымыз данышпан айтып кеткен ғой, махаббатсыз дүние бос деп. Бұл патриоттық сезім дегеннің өзі бір махаббаттан басталатын нәрсе сияқты болып тұрады мен үшін. Жалпы елге болсын, жерге болсын, отанға болсын, адамға болсын, адамның жүрегінде шынайы махаббат болу керек бірінші. Сүйе білу керек отанды болсын. Адамда үш отан болады дейді: отан ана, жан ана, тән ана. Енді отан анамыз сол патшамыз, Алла Тағаланың жердегі көлеңкісі патша, патша дейді мысалы шариғатта, исламда. Сол айтқанда солардың бәріне біз махаббатпен жақсы көріп, жақсы көрсек, сол патриоттық сезім әр адамның жүрегінде болады ғой деп өзім ойым, пікірім. Бәрекелді. Валиса Құжатқызы, енді мына бүгінгі көтеріліп отырған тақырып, бұл қоғамдық тақырып, мәңгілік тақырып. Жаңа Асланбек дұрыс айтып отыр, елдік тақырып бұл тақырып. Жалпы патриотизм идеясы бұл тек қоғамның рухани дамуында ғана ерекше маңызды жұмыс атқарып қоймайды, соныменен қатар мемлекетіміздің барлық салаларында орны ерекше. Қазіргі таңда әсіресе мына экономикалық салада, өйткені барлық елде экономика үлкен қолға алынып жатыр, отандық өнім, ал оны жүзеге асыратын біздің жастарымыз. Олай болса, сол жастардың бойында ең алдымен патриоттық сезім болу керек қой. Және тағы бір ерекше, бұл патриотизмге қазіргі кезеңде бүкіл өркениетті ел ерекше мән беріп отыр. Жалпы патриоттық сезім деп жатырмыз ғой көпшілігіміз. Осы патриоттық сезімді қалай дәлелдейді жас ұрпақ? Енді ешкім патриот болып тумайды ғой. Өскен, тәлім тәрбие алған ортасы, білім ошағы арқылы әрбір адам сонда қалыптасады, патриоттық ойына сіңіреді. Орта дейсіз ғой. Орта ғой, міндетті түрде орта. Жаңа Валиса Құжатқызының айтқан сөзінде үлкен жан бар, мән бар. Енді отан сүйгіштік деген былай айтқанда өзінің отбасынан басталу керек, әр жанұядан басталу керек деп есептеймін менің ойымша. Отан сүйгіштік дегенде ол жаңағы өзіңнің ата анаңды қадірлеу, өзіңнің бауырларыңды қадірлеу, ұлтыңды сүю, салт дәстүр, әдет ғұрпыңды, дініңді, діліңді білу. Сол әрі қарай соны өзіңнің болашақ өскелең ұл қыздарының бойына сіңіру, сол арқылы жаңа отан сүйгіштік ұғымы пайда болады. Енді ол бірден бір күнде пайда болатын нәрсе емес, бұл көп ізденісті, оқуды, жаңағы өзіңді өзің үнемі жетілдіруді қажет ететін ұғым деп есептеймін. Бәрекелді. Осы ретте құрметті көзі қарақты көрермен, әңгіме парқы бүгін патриотизм төңірегінде болып жатыр. Егер де ықылас ниетпен қатар ұсыныс тілектеріңіз бар болса, бүгінгі патриотизм тақырыбына қосар пікірлеріңіз бар болса, әрине жол ашық. Экранның жоғарғы жағында көрсетілген нөмірге қоңырау шалып, әрине хабарласуыңызға болады. Беркінғали аға,
Сіз не дейсіз? Зерде Батыс Қазақстан облысында интернационалды жауынгерлердің қоғам бірлестігі бар. Сол қоғам бірлестігіне күні кеше 26 жыл толды. Сонда біздің устақта бірінші пунктта жастарды патриоттық сезімге, отан сүйгіштікке тәрбиелеу деген ең бірінші пунктте солай жазылған. Сол біз қоғам бірлестігінің атынан мектептерге, лицейлерге, колледждерге барғанда жастармен көп кездесеміз біздер. Біздер сол жерде тәжірибеміз мол, себебі жастармен кездескенде байқаймыз жаңағы. Мына ойлаймыз, патриоттық сезім деген тек қана кішкентай баладан емес, кішкентай жас баладан еңкейген қартқа дейін патриот болады, құқылы. Сол құқысы бар, өзінің еліне деген, отан сүйгіштікке деген. Бір азғантай мысал келтіріп жіберейін, бір кішкентай бала біздер бір шара өткізіп атқанда, шара үлкен деңгейде өту мүмкін, бір шағын орташа деңгейде өткен болар. Сол былтыр бір шара өткізіп отырғанда біздер Қазақстан Республикасының әнұранын айттық. Осылай шара өткізіп тұрып, осы 6-7 адам тұрып айтқанда, сонда мен бір байқап қалғаным, көшеде ойнап жүрген кішкентай бала жүгіріп келіп кіріп, төсіне оң қолын қойып байдан, соны тұрып қалды жаңа. Сонда мен ойлап қалдым, мына бала болашағы бар екен, еліне деген жаңағы жақсы патриот болып өседі екен деп ойлап қалдым мен. Сосын бір айтатын, менде орта буын бар, үлкен кісілердің ішінде Қазақстан туымен тұғырлы, әнұранымен айбатты, елтаңбасымен еңселі деген қанатты сөз бар. Сол Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасының авторы Жандарбек Мәлібек дейтін ағамыз жақында осы Жайық өңіріне келіп, Батыс Қазақстан облысында бұрын соңды болмаған екен. Өзі осы біздің өңірдің адамы, осы Қызылорда облысының тумасы, ағамен таныстық, бұрын теледидардан, журналдан көріп жүрміз ғой. Ол кісі мектеп бітіргеннен кейін әскерде болып, сол оқуды Өзбекистанда сол жерде Ташкентте оқыған екен. Өзі архитектор, сол жерде сол оқу бітіргеннен кейін жұмыс жасап қалып, өз кезде өзбекский сыр ғой енді. Сол жерде ол кісі қызмет етіп, заслуженный строитель Өзбекский сыр деген атақ алған екен. Сол кісі өткенде үлкен сахнадан бір сөзінде айтқанда мен байқағаным, бүйдеді. Біздер тәуелсіз елміз ғой деді. Вот нағыз біздің елдің патриоты. Жастайынан сол жақта қызмет етсе де, ол мына патриоттық сезімі үлкен жастан болса, үлкейгенге дейін нағыз патриот кісі, себебі елтаңбаның авторы ғой, көрдіңіздер ме? Вот сонда айтады. Басқа елде жүргенде адамның көзіне көп тіке қарай алмайсың. Өзің тіліңде сөйлей алмайсың, өзге тілді білмейсің дейді. Сол қынжылғанын өмір бойы соны айтып келіп, мен нағыз патриот. Тәуелсіз ел болғаннан кейін келіп, мына біздің елтаңбамыздың авторы болып, осы жақында елімізге келіп кетті. Мына кішкентай бір сәбиді дүниеге келдір, неге пример алдында, қазір үлкен кісіні айтып тұрмын жаңағы Жандарбек ағамызды. Вот патриот деген солай ол. Бәрекелді, сіздің әсерлі әңгімеңізден кейін біздің көгілдір телеэкранның алдында отырған жас ұрпақ болсын ұғып, патриотизмнің одан сайын өресін біле түскені хақ. Енді Рафхат Қуаналиұлы, сіз не алып қосарыңыз бар? Патриотизм дегеніміз ол отан сүйгіштік. Отан сүйгіштік отанды әрбір азамат жүрегімен, ісімен, жүрегімен сезіп, ісімен дәлелдеу керек деп ойлаймын. Қазіргі таңда біздің қала бойынша, облыс бойынша, мемлекет бойынша үлкен жұмыстар атқарылып жатыр осы патриотизмге байланысты. Біздің жалпы орта білім беретін мектептерімізде қалалық патриоттық клубтар ашылды. Онда оқушы балдар тәрбиеленеді патриоттық сезімге. Және де біз әскерге, әскер қатарына азаматтарды жібермес бұрын зерделеу жасаймыз. Уже қаңтардың 10-нан бастап басталып кетті. Ол зерделеу кезінде біз айтып, түсіндіріп, отан сүйгіштікті әскер қатарына барар алдында, оған жаңағы біздің Ауған соғысының ардагерлері өте жақсы көмегін көрсетіп жатыр. Сонымен қатар Ұлы Отан соғысының ардагерлерін шақырып, сондай сабақтар өткізіледі бізде. Түсінікті, рахмет. Жалпы негізінен патриотизмсіз ешқандай ұлт емес дейміз, оның келешегі жоқ деп білеміз. Ал осы тарихымызда патриотизмге үлгі болар оқиғалар жетіп артылады. Мәселен,
сонау ғұн бабаларымыздың өзі жер дау үшін, әйел дау үшін ешқашан соғыспаған. Нақты ерлікпен, ержүректілікпен көрсететін тарихта соғысып, осы тарихтың парақтарында қалып отыр. Ал осы қазіргі отандық патриотизмді өңіріміздің азаматтары қалай арқалап жүр, осы патриотизм деген борышты кім қалай? Ұсыныс пікірлеріңіз бар болар. Мүмкін жастар тарапынан болсын. Енді мысалы отан сүйгіштіктің жаңа тағы бір біз қозғайтын қыры бар. Ол мына қоғамдағы тұрақтылық, татулық. Қазір қарасақ айналамызда мемлекеттерде Украина бар, басқа мемлекеттерде соғыс өрті тұтанып, көп жазықсыз адамдардың қаны төгіліп, елдің экономикасы күйреп, өте бір қиын сынақтардан өтіп жатырды. Енді осы тұрғыдан қарағанда біздегі қазіргі тыныштық, елбасымыздың айтатын төзімді болайық, толеранттылық дейміз ғой, қазір осы сөзге де кейбір әлеуметтік желілерден оқып жүрміз. Біздің қоғамның арасындағы татулықты көре алмайтын, сына салғысы келетін, жігімізді ажыратқысы келетін түрлі топтар пайда болған. Мысалы, бұлай айтқанда өзіміздің жаңа қандастарымыздың арасында да қазақтар қалсын, басқа ұлттар тайсын деген сияқты әңгімелер мысалы көп қозғалып жатыр. Әрине, бұл ортақ отан, бұл жерге ол басқа ұлттар өздерінің еркімен келген жоқ, әртүрлі саясаттың әсерімен, не болмаса түрлі зұлматтардың кесірімен келген халық. Біз оларды өзек кетеппей, егер өзіміз бір тұтас монолитті мемлекет боламыз десек, оларды өзімізге біріктіріп, ассимиляцияға түсіріп, тілімізді ділімізге, ділімізді оларға ұқтырып, өзіміз ортаға тартуымыз керек. Бізге отан сүйістік деген ол жаңаға сол олардың бізге келіп қосылуы, олардың біздің бүкіл тұрмыс салтымызды, әдет қалпымызды қабылдауы, бұл бізге отанымыздың жаңаға іргесінің берік болуына көп септігін тигізеді деп ойлаймыз. Рахмет сүбелі ойыңызға, бізге қосыламыз. Құрметті телекөрермен, эфир тікелей эфирде өтіп жатқандықтан толғандырып жатқан мәселелеріңіз бар болса, әрине ортаға салып ой бөлісуге шақырамыз. Иә, бүгінде патриотизмді бейнелейтін қазақ халқының өз бостандығы үшін күрескен отыраларды алтай бойы ала алмау жағдайы, одан қала берді Ұлы Отан соғысында ерлік көрсеткен ата әжелеріміздің өшпес ерлігі. Жалпы айта берсе, 16 желтоқсан жастарының бойынан да ұлтына, еліне деген жігерін білуімізге болады, көріп жүрміз. Ал бірақ қазіргі жағдай тіптен басқа. Қоғамызда жалаңаш патриотизм деген ұғым билеп кетті. Қосыласыздар ғой. Өйткені патриоттық деген мағынаны өзіне ұстап алып, тақырыпты арнайы жоба ашып, популизмге айналып бара жатыр. Мысалға, патриотизм ұғымын насихаттаймыз дейді, өздері де түсінбейді, өзгелерді де түсіндірмейді. Тек жастарды жинап алып, қолдарына плакат, түрлі шарларды беріп қойып, улап шулаудан басқа, енді тарап тынады. Жалпы патриотизмді жастардың санасына қалай сіңіру керек деп ойлайсыздар? Енді сөз жоқ, бұл патриотизм сезімі ең алдыменен жаңағы отбасы, балабақша, сосын мектепте жалғасын табады ғой. Мектепте енді тәрбие кешенді түрде жүргізіледі, қай мектепте болмасын. Соның бірі мен өзім басшылық жасап отырған мектеп. Валеса Құжатқызы, айбетпесеңіз, сөзіңіз аузыңызда, бізде қоңырау бар екен. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба. Қайырлы күн. Өзім Қазақстанның азаматымын, мағамынан интересіп отырған патриотизмге. Мына біздің қазіргі конституциямыз бұзылып отырғанымызға мен сұрақ қояйын деп едім. Алло. Да, тыңдап тұрмыз. Алло, тыңдап тұрмыз. Жалғастыра беріңіз аға. Алло. Біздердің қазір болып отырған мына жағдайға байланысты мына выбор туралы мысалы мен қазір айтып отырмын, айтып отырсыздар кризис деп. Кризис деп. Мына ешқандай кризис болып отырған жоқ бізде. Мысалы Россияны алып жатты или Украина соғысып отырған кризис сонда. Европада да кризис болып жатыр. Бізде қайда кризис? Рахмет. Қоңырау шалып, ой бөліскеніңізге. Да, тақырыпты түсінбедік. Жалпы әлемде дағдарыс болып жатыр деген оймен тоқталып қалды көрермен. Әрине, тізбекте берсек, патриотизмнің міндеті өте көп. Мысалы, қазақтың жетік білудің өзі
ұлтқа деген патриотизмге деген қосқан үлес деп білеміз. Беркінғали аға 1979 жыл мен 1989 жылдар аралығында, 10 жыл аралығында кеңес әскері ауған жерінде. Жалпы ұланғайыр өшпес ерлікпен соғысып, жас ұрпаққа ерен ерліктің үлгісін көрсетті. Жалпы ауған елінен Қазақстаннан, Қазақстан азаматы 620 мыңдай, Қазақстан азаматы ауған жерінде соғысып, оның кеңес әскерінің 22 мың 269, айбетпеңіз. 69. Боздақтары, қаза болғандар. Қаза сосын хабарсыз кеткендер бар 20 мыңдай. Иә, оның республика жоғалғандар қаншама. Жалпы сіздерді жас ұрпақ біледі ме? Бүгінгі таңда ауған соғысының ардагері деген кім жалпы? Ондай тарихтың беттерінде енді барсыздар әрине. Осы ауған ардагерлері деген ұғымды түсініп жүр ме өздері жас ұрпақ? Мына біздер отанымыздың алдындағы борышымызды орындадық қой, біздер присяга алдық. Бірақ біздер сол кезде мына айттық қой, Қазақстаннан 22 мың адам сол 10 жылдың ішінде Ауғанстанда өзінің әскери борышын орындады. Бірақ біздер әскери борышымызды орындағанда біздің замандастарымыз бар қанша. Бәрі бірдей қазақстандықтар ол кезде сол кезде жаппай бәрі Ауғанстанға кетіп қалған жоқ қой. Мысалы менің кластастарым бар, замандастарым. Олар біреулер Ауғанстанға бармаса, олардың ешқандай кінәсі жоқ. Олар болған кезде, барған кезде присяга алып барса, ант беріп отанның алдында. Оларда біз сияқты сондай болатын еді. Олар бізден де артық та болатын еді мүмкін, да? Бірақ оны соны әкеліп жастарды кінәлауға болмайды. Біздер де біле ме, білмейді ме деп. Жастар өздерінің қазір заманына қарай білімдерін алып жатыр. Еліміз тыныш. Біздің Қазақстан дүние жүзінде ең бейбіт ел. Ең бейбіт ел. Біздің жастарымыз білімді. Мен өзім жастарды әрдайым өзіміз жастарымыз мақтап жүрем. Соларға мен қуанып жүрем. Мына Еркін аға, айбетпесеңіз, ойыңызды бөле тұрып, бізге соққан көрермен бар екен. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Менің сұрағым саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Менің сұрағым Рафхат Қуанайұлыға, бұрын әскерге барам деген жас жігіттер патриоттық сезімі бар еді, барам деп талпынатын еді. Қазір әскерге баруға асықпайды, бармайын деп ойлайды. Сол сонда патриоттық сезімі азайғаны ма жастардың арасында? Соны сұрайын дедім, қандай жұмыс атқарылады сол салада? Рахмет. Енді әрине айтуыңыз дұрыс. Қазіргі кезде өкінішке орай әскер қатарына барам деп құлшынып тұрған азаматтар саны жоқ деп айта алмаймын, бірақ аз. Аз деп айтуға болады. Оған байланысты жаңағы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол жаңағы патриотизм дегеніміз, тағы да қайталап өтейін, ол отбасынан басталады. Отбасынан, ошақасынан дейді, мектепте жаңағы. Сосын сол дамы келе өзінің сана сезімінде пайда болады. Бірақ соған қарамастан үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Жаңағы мектептерде патриоттық клубтар ашылып, түсіндірме жұмыстары. Жаңағы тағы қайталап кетейін, Лотан соғысының ардагерлерімен жаңағы әңгімелестіріп, соның жүріп өткен жолын түсіндіреміз. Ауған одан қала берді, ауған соғысының ардагерлерін шақырып, олардың өткен жолын түсіндіріп, ол кісілер өздері әңгімелесіп, жаңағы әрбір жаспен сонда жұмыстар атқарылып жатыр. Түсінікті. Беркінғали аға, манағы мәселеге тоқталсақ, жалпы сіз айтып жатсыз, бізді білу міндетті емес деп, бірақ қай ел болмасын, өз қаһарманын білу парыз ғой. Біздер жастарға бізді біл деп айта беруге болмайды. Олардың өздерінің оқулары бар. Бала дүниеге келді, ер бала дүниеге келгесін аталарымыз айтады, солдат дүниеге келді дейді біздің кезімізде. Қыз бала дүниеге келсе шай құяр келді дейді. Солай емес пе? Сондықтан қазір заманы басқа. Жаңа балдардың анасы сұрақ қойғанда солай деп сұрады ғой, мен кішкене түсінікірмей қалдым. Әскерге бармаған бала ол патриот емес деп айтуға болмайды. Ол сол кезде болды ғой, жаппай бәрі барады әскерге, бәрі міндетті болды.
Қаз заманына сай заңы сондай, әскерге бәрін қатар алмайды қатарға. Сондықтан әскерге бармаған бала өзің оқуын алады, бәріміз бірдей енді біздер солдат болып или военный болып кетпейміз ғой. А онда медицина қайда қалады? Кім мұғалім болады? Ал бәрі де сәби баланың бәрі сол тардай болып кіреді де, түйедей болып сол мектепте шығады. Мен арамызда мектептің директоры тұр ғой. Ол мұғалімі мына жастарға айтатын былай аталарымыздан қалған мынандай сөз бар. Бір әріп үйреткенге 40 жыл сәлем бер деген бар. Вот соны оғымын түсінген бала уже ол патриот. Оған не біздің қазір әскерге бар. Қазір әскерге бәрін жаппай алмайды. Сондықтан жастарды оны кемітіп кекетуге болмайды. Олар есейе бара, енді 20 жасқа келгенін әскерге 15-18 жасында алып, 20 жасында әскерден келеді, да? Сосын 27 жасқа дейін әскерге алады, 27 жастан кейін әскерге алмайды. Өзінің сондай бір возрасттар бар. Біреуінің денсаулығы болмай бармауы мүмкін. Әлде 27-тен кейін әскерге бармаса, оларға ақ билет береді военкоматтан. Солай ғой. Сондықтан өздерінің бәрін өзінің шаруалары жұмыстарын істей берсін. Біздің еліміз тыныш. Осы жерде сарбаз төңірегінде айтып жатырмыз. Рафхат Қуанайұлы. Жалпы биылдыққа және өткен жылы отан алдындағы борышын өтеуге қанша сарбаз өтініш білдірді? 2014 жылы біздің Орал қаласы қорғаныс істер жөніндегі басқармасы бойынша 400 азамат әскер қатарына шақырылды. Қазіргі таңда өздерінің борышын өтеуде. Енді биыл 2015 жылға өздеріңіз білесіздер, әскерге шақыру көктем айында болады. Оған дайындық қаңтар айынан басталып кетті. Жаңағы жерделу жұмыстары. Біз алып жаңағы призывниктарды ұстап алып, сол кезде жаңа армияға әскер қатарына жібермейміз. Оны алдын ала 2 ай, 3 ай бұрын жерделейміз. Оның өзінің мінез құлқын, семья жағдайларын, ата-аналарымен сөйлесеміз. Сондай бақытты үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Енді жаңағы Берінғали ағамыз жалғастырып жіберейін мен. Өте дұрыс айтады жаңағы. Әскер қатарына барумен шектелмейді ғой ол патриотизм дегеніміз. Неге десеңіз, қазір бұрынғы Совет одағындағыдай жаппай әскер қатарына жібермейміз біз. Құттай сөзіңізді бөлейін, жаңа айттыңыз ғой 400 адам деп, да? Ол кезде бір күнде 400 адам, бір күнде 400 адам. Вот, көрдіңіз бе қандай? Ол кезде міндет деп танылды, да? Ол кезде міндет деп танылды. Қазір мысалы 400 адам деген не былай қарағанда? Қалған балалар сонда әскерге бармаса, орын болмаса, ол патриот емес пе? Ол отанын сүймей ме? Олай мүмкін емес олай айтады. Сондықтан жастарды оған кінәлауға болмайды. Ол ертең өмір бойы үйренеді. Не біздің сол әскерге барып, оқуын оқысын, өзінің маманын таңдасын, солай емес пе қазір? Біздің қазір жастарымыз бір жақсы бәрі білім алғысы келеді, бәрі жаппай білім алғысы келеді. Ол диплом алғаннан кейін ол жұмыс таба ма, таппай ма, оған қарамайды. Білім болу керек, а жұмыс ертең табылған кезде сенің білімің болмаса, тағы жұмыс қалмайды. Бәрі жақсы табыс тапқысы келеді. Ол дұрыс, біздің балдарды ол енді сенің әскерге бармадың, сенің де басып отыруға болмайды. Оның көзқарасы қазір жастардың бөлек. Олар дейтін шетелге барғысы келеді. Бұрын бәрі дейтін жабық болды ғой. Елмен бірдей болғысы келеді. Біздер Қазақстанның жастары қазір әлемдік деңгейде көздері ашық. Біздің жастардың қазір сауаттары әлемге кетті бұл деген. Көрдіңіз бе? Сөзімді аяқтап тастайын. Осы уақытта жаңағы біздің Қазақстан әскері әлемдік деңгейде тек қана жаңағы мерзімді әскер емес, ол жаңағы профессиональный армия дейді, жаңағы контракт дейді ғой, жаңағы келісімшарт бойынша әскерге шақырылады. Сол жерде олар өзінің жаңағы семьясын асырайды, жалақысын алады. Сондай бақытта жаңағы жұмыстар істелініп жатыр. Аха, түсінікті. Жалпы осы жерде отан қорғаушылар деп жатырмыз. Осы отан қорғаушылардың делебесін қоздыратын әрине бірінші кезекте патриоттық әндердің мағынасы маңызды екені белгілі. Осы жалпы өзіміздің жерлесіміз Қасанғалиевтің атамекен әні қазір Ескендір Қасанғалиевтің әні көгімізде асқақтап бар қазақ тыңдаса одан сайын рухтана түседі. Ал бүгінгі әншілеріміз, өңір әншілерінде осындай патриоттық әндер қандай деңгейі бар ма? Көбіне білеміз, махаббат жайында жылап сықтап жылауған әндер айтатындар көп. Патриоттық әндерді айтудан қарағанда. Әрине, енді бұрынғы біздің көз тірісінде шәмшағаларымыздың менің Қазақстаным әнін, шәмшағамыз көз тірісінде дәл осы қазіргі сәтте гимн болатынын білген жоқ, мысалы ол кісі.
сезген болар жүрегімен, өзі біледі енді оны. Сол айтқандай, Ескендір ағамыздың атам екені бана сіз айтып тұрған. Енді жүректен шыққан нәрсе, ол жүрекке жетеді. Енді қазіргі сондай әндер бар ма, жоқ па деген сауалыңызға болса, сол әндер қазір болсын, бір уақытта өзің заманда болсын, өзінің орнын шыңына барады ол ән. Жүректен шыққан нәрсе, ол мәңгілік өшпейді. Енді әзірге жастардың санасын патриоттық тәрбиеге тартатын әндер тумай жатқан болса, оған ешкім кінәлі емес. Енді Шәмші ағамыздың менің Қазақстаным әні гимн болып тұр, Ескендір ағамыздың атам екенінде гимнға жақын тұрған екінші әннің бірі. Сондай әндер ол өміршең, олар мәңгілік. Енді дәл қазіргі сәтте композиторларымыздан сондай жақсы әндер туып жатса, халық өз бағасын береді, ол жүрекке жетеді. Ол әндерде бір кезде сондай деңгейге жетуіне ешкімнің ән қоржыныңызда жоқ. Ән қоржыныңызда ән бар ма, жоқ? Патриоттық ән. Нешеу? Патриоттық әндер сол Ескендір ағамыздың атам екені айтып жүрген әндеріміз. Сол Шәмші ағамыздың әні енді бұрын айтып жүрдік, қазір гимн менің Қазақстаным. Мемлекеттік әнұран. Е, мемлекеттік әнұран гимн. Бұл сол айтқандай, сондай жүрекке жетіп отырған әндер халыққа кеңінен таралып жатса, неге айтпасқа айтып жүреміз репертуарымызда. Ескендір Асанғалиевті айтып жатсыз ғой, да? Ескендір Мұхит Ғарипұлы, Ескендір Асанғалиев ағаларымыз бәрі Қаратөбе өңірінен ғой. Енді мынау Құрманғазы, Дина, Оқап, Сите, Қалижан Тілеуов, кеше дүниеден өткен Тұяқ Шәмелов. Көрдіңіз бе? Бұл кісілердің бәрі, бұлар композиторлар. А мына әнді орындайтындар, бұлар исполнительдер ғана. Енді қазір жастар ән шығарып жатыр, теледидардан көріп жатыр қой. Көптің ішінен оза шабатындар болады ертең. Бұл жастарға да қазіргі композиторлар, енді бабаларымыз композитор болды. Енді қазір 2021 ғасырда 2015 жыл жастарға бұл әннің сөзін жазба, әлде музыкасын жазба. Мына Асланбектер, мына жас, мына белгілі әншілер, бұл халықаралық деңгей. Жазба деуге болмайды. Көп көп әннің ішінен, көп сөздің ішінен ертең озып шығатын болады бара-бара. Байланыста қоңырау бар екен. Саламатсыз, тыңдап тұрмыз. Алло. Тыңдап тұрмыз. Саламатсыз. Мына бағдарламаларыңыз өте дұрыс бағдарлама болып отыр. Патриот жайлы. Жалғастыра беріңіз. Отан отбасынан құрылады дейді. Мен ойымша әр жанұядан өз шаңырақтарында өз бала шағаларына отан туралы әр атана айтып отырса, баланың жүрегінде патриоттық сезім оянады. Бұрында ата-аналарымыз союз кезінде гимн ойнап тұрған кезде тұрып-тұрып көздеріне жас алып тыңдап тұратын. Біз сол кезде бала кезімізде қастарында тұрып, солармен бірге тұрып, ата-анамызбен бірге тұрып жылап, кейіннен сол кезде сол өлеңнің мағынасын түсіндіріп, мынау отан қалай құралды, қандай қиыншылықпен жеткенін айтқан кезде түсініп, сондай патриоттық сезім пайда болатын. Қазіргі кезде мынау ән ұранымызды әр мағынасын жиі түсіндіріп, балаларға жеткізіп, ал егемендікке қалай жеткенімізді балаларға жеткізсе, ойлаймын, патриоттық сезім әр жанұяның балаларында оянады деп. Сосын біздерде көптеген, мен мынау Тараз қаласы мысалы ауылынан хабарласып тұрмын, көптеген ауылдарда мәдениет сарайлары, сол мәдениет сарайларында көптеген шаралар жүргізуші еді. Адамдардың халықтың басын біріктіріп, қазір ондайлар өте практически жоқ, азайып кетті. Рахмет ойыңызға, бұл төңіректе. Енді сұрақ өте орынды. Дей тұрған, мен қазіргі уақытта да мына біздің әнұранымыз шырқалғанда көзінен жас шығып, ойлана да толғана беріліп, сол әнге, әнұранға беріліп жатырған жастарды көптеп кездестіруге болады. Өте дұрыс айтып тұрсыз, қазіргі жастар өнерге де, білімге де, қай жағына да құштар. Мана әскерге бармай ниеттері төмендеп жатыр ғой, олай емес. Қазіргі жастар оқиды, үш тілге бірдей болғысы келеді, сауатты жастар. Және олар әскери бағыт, жаңа әскери адамдарды сыйлай да біледі, және әскери оқуға немесе әскерлік борышын өтеуге барғысы да келетін жастар, қазіргі жастар.
Мысалы, бізде қалада оқу жылының соңында 10 күндік далада әскерге бейімдеу мақсатында не болады? Жиын, қалалық жиын болады. Сонда, кәдімгі, ана біздің балалардың көзіндегі жалынды отанға, елге деген серпінді көрсе, сол кез келген аға буынның, ата буынның өздері өткенін еске түсіріп толғанған болар еді. Қазіргі жастарда патриоттық сезім өте күшті. Ал ол неліктен? Ол манағы айтқан үш тағанның мықтылығы: ата-ана, мектеп, оқушы. Әрине, кемшіліксіз болмайды. Барлық бала жылыяда өсіп жатырған жоқ қой. Жалпы айтып жатырыз ата-ана деп. Бірақ қоғамымызда отбасы, ошақ қасында тек ата-аналар балаларына күйбентірліктің әңгімесін айтады. Дастархан басында отырғанда дүниеқұмарлық, мәселен, ана біреудің бірдемесі, енді көшеде не болып жатыр? Ол да өте дұрыс пікіріңіз, әрине дұрыс пікір. Бірақ енді көпке топырақ шашуға болмайды ғой. Өйткені жаңа мен айтып жатырым, барлық оқушы, біздің барлық балаларымыз жылыяда өсіп жатырған жоқ. Толық жанұяда өсіп жатырған жоқ. Бірақ соның барлығын реттеп отыратын манағы мектеп, балабақша, ары қарай тағы да қамқор қолдар. Немесе осы жерде айтып жатсыз, жалпы мектеп, балабақша деп. Енді осы биылғы 2015 жыл жалпы жай жыл болмай деп тұр. Өткені тәуелсіздігіміздің, конституциямыздың, атазанымыздың 20 жылдығы, Қазақ хандығының 555 жылдығы, Ұлы Отан соғысының 70 жылдығы. Осы да, ұлы жеңістің 70 жылдығы. Осы тұрғыда жалпы балаларға мектеп, қала мектептері қандай дайындық шараларын өткізіп жатыр? Нендей шараларды атқару көзделуде? Жаңағы өзіңіз айтып өткен ұлы даттылардың барлығы бойынша арнайы жүйелі жоспар бар. Мен айталам, кәдімгі барлық мектептерде де осы бар жұмыс басталып кетті, жүйелі жұмыстар жүріп жатыр. Ауған соғысының ардагерлерімен кездесу, Ұлы Отан соғысының ардагерлерімен кездесу, немесе кәдімгі бейбіт өмірде де талай ерлік жасап жатқан адамдар бар ғой, өзінің патриоттығын дәлелдеп. Осылардың барлығы мектепте кәдімгі жүйелі түрде жүріп жатыр. Оған біздің оқушыларымыз өздерінің ой өрелерін қоса білет. Және арнайы мектептерде клубтар бар. Манағы әскери клубтар бар, немесе әке клубы, ана клубы бар, қыз бала, ер балалар клубы бар. Бұлардың әрқайсысы бөлек болғанменен олардың мақсаттары, міндеттері бірдей. Қалай болғанда да сол ел жанды, отанын, елін, халқын сүйетін адам тұлға тәрбиелеп шығару ғой. Сосын жаңа айтып жатыр ғой, әлемдік білімде, өте дұрыс айтып отырсыз, әлемдік білімде. Қазір мектепте жай ғана білім емес, әлемдік деңгейде, яғни жаһандық білім. Бірақ білімді жаһандық беріп қойып, тәрбиені тек ұлттық деңгейде ұстауға тағы да болмайды. Себебі өркениетті еліміз ғой бізде. Жан-жақты болу керек. Сондықтан әлемдік мәдениетті, әлемнің тарихын қоса меңгертіп, кәдімгі бәсекеге қабілетті, жан-жақты дамыған. Түсінікті, Валиса Құжатқызы, енді тоқтап. Жаңа бір сұрақ болды, жаңа сұрақ, да? Соңғы сұрақта бұл сұрақты қойып отырған кісі бір өте бір сауатты, бір салмақты ұлы сөздермен жаңа сөйлеп сұрақ қойды ғой, өте дұрыс сұрақ қойып тұр. Мына біздің Қазақстан Республикасының әнұранының екінші куплетінде мына ұрпаққа деген ішінде сөз бар. Жастарымыз және де біздің мемлекеттік әнұранды бәрі жатқа білет, сосын оны жүректерімен сезінеді. Мүмкін әлі бүгінгі таңда жылап атпаған бұлар, но бірақ көздері жайнап тұрады. Сосын біздің сезіп жүргеніміз, өзім сезгенімді, сол ана сөзімде былай дейді: ұрпаққа жол ашқан кең байтақ жерім бар, бірлігі жарасқан тәуелсіз елім бар, қарсы алған уақытты мәңгілік досындай. Біздің ел бақытты, біздің ел осындай деді. Менің елім, менің елім деді. Сол жерде мына жастар, мына ұрпаққа жол ашқан кең байтақ жерім бар, бірлігі жарасқан тәуелсіз елім бар деген. Мына патриоттың нағызы мына қайнап тұрған осы сөздерде. Соны біздің жастар түсініп біледі. Жаңа сұрақ қойған кісі өте жақсы сұрақ қойып тұр. Сосын алдында бір сұрақ, енді мына тыңдалмаған сөз жетім дейді ғой. Алдында бір сұраққа жауап бермей қойдық қой. Кризис шайында айтты ғой, дұрыс естілмеді. Дегенмен де ол кісі қазір теледидарды қарап отырған бұлар, менің енді сұрағым жауапсыз қалмасын деп, менің өзім түсінігім ол кісі айтады: біздерде Қазақстанда кризис жоқ қой дейді. Біздер бірақ ерте дайын болуымыз керек. Ертең таңда кризис болады деп бүгін күтіп отырмауымыз керек қой, қолды қусырып, олай емес. Біздер ерте қимылдауымыз керек. Біздің
елбасымыздың көзқарасы ол дейтін қарапайым семейде өскен сондай адам ғой, бәріңіз білесіздер ғой. Оны жасырмайды, көрсетеді, телевизордан, журналдан көрсетеді. Наоборот, 5 жылға, 10 жылға, 15 жылға солай ерте қарап отырған адамдар ғой. Енді 2020-де, 2050 деген ана жолдауында айтады ғой. Сонда біз ертең мына көршілес елде кризис болып отыр деп бізде бүгін тұрыш қой деп отыруға болмайды. Егер сайлау өткізсе, президенттік сайлау или парламентке жергілікті мәслихаттарға сайлау өткізсе, ол бәрі заң жүзінде. Заң бізге бәрімізге бірдей. Біздер бәріміз заңға бағынуымыз керек. Сондықтан наоборот жаңағыдай бір сайлау болғанда бәріміз жұмылып ел болып қызмет етуіміз керек. Себебі біздер мәңгілік елге айналып келе жатырмыз. Біздер бәріміз бейбіт еліміз. Уақыт тығыз. Енді тоқтарға студиямызға келдіңіз, уақыт бөліп сізге тоқталсақ. Жалпы сіз көп саланың басқасында жүрсіз. Осы патриоттық, патриотизм төңірегінде қалам тербеп жүрсіз бе? Қандай мақалаларыңыз бар деген сияқты? Патриоттық енді ол жаңағы Бергінғали ағамыз дұрыс айтып отыр. Бұл айтқанда бір сөзбен, бір әңгімемен, не болмаса бір мақаламен шешілетін нәрсе емес ол жаңағыдай. Әрине қалған етмесе жалпы елдің тіршілігін, тыныш тіршілігін болып жатқан жақсылықтарды жеткізіп, кемшіліктер болса оларды көрсетіп, сондай бір жұмыстар жасап жатырмыз. Ол енді бір күнде, екі күнде патриот болып кетеді барлығы деген сөз емес. Сосын менің айтайын дегенім, жалпы патриотизмнің тағы бір қалыптастыратын қайнар көзі бұл спорт. Спортты біздер көбіне жаңағы жоғары шеберлік спорты деп, сосын жаңағы массовый спорт дейміз ғой, көпшілік спортты бұқаралық спорт деп бөлеміз ғой. Мысалы, мына әлемдік ареналарда Илья Ильин сияқты тағы да басқа өзге ұлттың өкілдері болса да, өзіміздің қандастарымыздай болып кеткен бауырларымыз әлем олимпиада чемпиондар болып жатқан кезде бүкіл Қазақ, бүкіл Қазақстан қуанады. Бұл жерде ешкім ұлты басқа екен деген ойлар тумайды. Бұның өзі қазір қарап отырсақ, мына жастардың арасында сол спортқа еліктеп, соларға солардай болайық деген ниеттенгендер көп. Бұның өзі бізде патриотизмнің бар екендігін көрсетті. Уақыт тығыз, енді патриотизм, патриотизмді дамытуда қандай идея керек деген бір сөзден қорытындыласақ. Асланбек, сіз не дейсіз? Қысқа нұсқа? Қысқа нұсқа, мен өзімнің ойым жалпы патриот бол деген біздің ұл бана семей отбасынан басталады деп жатыр ғой. Балаға жаңағы патриот бол дегенде біреудің басын шап, әдесе мәде, ешкімге жеміңді жіберме деп тәрбиелеу емес. Жалпы қандай жағдайда да біз елбасымыздың саясат ұстап отырған саясатының өзі патриоттық қой. Сол мына біздің ассамблеямыз бүкіл ұлттардың сүйіп отырғаны. Жалпы сабырлық, төзімділік, кешірімділікпен қарау, не нәрсеге де шүкірлікпен қарау қазақтың өзінің дүние ұғымы бойынша. Ұлттың рухын, халықтың намысын көтеретін патриот тәрбиелеу біздің ұстаздардың басты міндеті. Сондықтан қалай болғанда да тәрбиені кешенді түрде жүргізіп, осы бағытта жұмыс істейміз. Тоқтар. Енді сан ғасырлық түрлі азаптардан өткен қазақ халқы жойылып кеткен жоқ. Қандай қиындық көрсе де өз тілін, мәдениетін, тілін сақтап қалды. Енді отансүйгіш жастарымыз тұрғанда Қазақстан мемлекеті әрі қарай мықты болып дами түседі. Түсінікті, құрметті телекөрермен, уақыт тығыз. Бүгінгі тақырып патриотизмді сіз қалай ойлайсыз төңірегінде болды. Студия қонақтары, келгендеріңізге көп уақыт бөліп келгендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Ендеше ел ертеңін ойлар, азаматтар азаймасын деген ниетпен эфирімізді қорытындылаймыз. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.